Так, біз алдыңғы сабақта осы жерге келдік, иә, обзор жасадық. Енді реклама жіберетін боламыз. Басынан бастаймыз. Қараңыздар, мысалы мен бір подписчик жинауға бір реклама жіберейін делік, иә, мысалы, немесе бір услугама реклама жіберейін делік. Мына жерге егер услугама реклама жіберетін болсам, мен услуга деймін да, и қай күні жібердім, мысалы 22:01. Осылай қойып қоямын. Неге күнін білу маңызды? Мен реклама қараған кезде настройкасының ішіне кіріп, ойбай, ана қай күн еді деп отырмаймын да. Мына жерде название сразу көрініп тұрады. Мынау так, мен жібергеніме 5 күн болыпты, демек мынанша рет келіпті деген сияқты сразу аналитика жасау үшін. Сол үшін сіздерге айтамын, үнемі мында не жіберіп жатса сол тұру керек, и мында сағат уақыты тұрған тұрсын, сағат болмаса да уақыты. Айтқанымдай, мында қараңыздар, бюджет группе объявление деген нәрсе мына жаққа қою керек рекламаны, мына жаққа емес бюджетті. Сол дұрыс та, сонымен осыны басасыздар. Потом АБ тестирование тұра берсін, ол қажет емес бізге. Қосылмаған дұрыс, и далее дейміз. Мында да қойсаңыздар болады. Мысалы мен услуга, екі түрлі услугам бар екен деп айтайық та. Біреуі таргет услугам, біреуі мысалы рилс мейкер деген сияқты, иә. Сол кезде мен мындай екеу құрып екі реклама жібере аламын да. Так, таргет услугама реклама жіберейік, мысалы. Место назначения жаңа, иә, менде сайт болып қалды, иә. Сайт болып кетпеу керек. Міндетті түрде мынандай WhatsApp или Instagram, мессенджер дегенді таңдау керексіздер. Сосын қараңыздар, страница Facebook. Мына карандаштың суретін басамыз да, мен жаңағы кәмшат дегенді тауып аламын. Неге? Тауып аламын. Осы жерде өйткені менің инстаграмым жалғанып тұр. Яғни сіз қандай қазір кімге реклама жасайын деп жатсыз, қандай бизнеске, қандай инстаграмға, иә, сол инстаграмда жалаған бизнес страницаны тауып алып қоюыңыз керексіз да. Мысалы мен мына жерге, мысалы қараңыз, автоматически дегенді айтып алмаймыз дедік, иә, уже үшінші рет кездестім алдымызда. Екінші рет неге рекомендуется вручную дегенді таңдадық. Рекомендуется деген таңдамаймыз, астына түсір жіберді, қайтып үстіне бардым, көрдіңіздер ғой, иә, шатаспаймыз. енді қараңыздар, менің услугам маған WhatsAppқа жазсын десем, мен мына екеуін өшіріп тастаймын. Мына мына мессенджер деген вообще қажет емес, ешқашан қолданбаңыздар. Бұл Facebooktың мессенджері да, бізге қажет емес оған жазуды. Мен алып тастадым. Ал егерде мен услугаға емес, бір маған подписчик жинауға реклама жіберсем, мысалы маған жекеме дайректіме жазады, мысалы бір бот деп жазады, и мен оған бір сабақ жіберетін болсам, ол кезде мен инстаграмды қалдырамын, WhatsAppты алып тастаймын. Көрдіңіздер ғой, иә? Яғни сізге қайда жазғанын қаласаңыздар, соны таңдауға болады. Не, по идее, екеуіне де таңдауға болады, бірақ дұрыс аналитика жасау үшін либо WhatsAppқа, либо Instagramға жасаңыздар. Услуга, товар, жалпы курс, не болса да, енді 70-80% біз WhatsAppқа жібереміз ғой. Ал Instagramға көбінесе бір гайд берсеңіз, лид магнит, бір бесплатный бір нәрсе берсеңіз, подписчик жинайтын болсаңыз ғана мынаған жіберген дұрыс болады да. Негізінде WhatsAppқа жіберген дұрыс. Өйткені номері қалады ғой бәрібір. И WhatsAppқа жазсаңыз, алдында жауап береді, дайректте жауап бере бермейді. Сонымен қатар қараңыздар, болады, иә, мысалы бір услуга товар сатсаңыз, сізде бір емес бірнеше менеджер болуы мүмкін, 5 менеджер болуы мүмкін, иә. Бұрын ондай возможность болмайтын еді, қазір соны Facebook құрып тастады. Қараңыз, подключить еще номер. Біз былай мына жерге 50-ге дейін номер тіркеле аламыз. Сіз демек бір инстаграмға, бір бизнес страницаға 50 менеджердің номерін тіркеп, әрбір реклама жасап, ол үшін мынандай нәрселер көп болу керек. Бүйтіп дубль жасаймыз да, мынандайлар. Өйткені мына рекламаға бірақ менеджердікі жалғанады да. Сол үшін келесі менеджер жіберу үшін тағы да бөлек реклама жіберіп отырамыз. Көрдіңіздер ғой, иә, айтқым келген нәрсе 50 номерге шейін жалғануға болады. Кеттік, менде маған енді ол қажеттілік емес, бір ғана номер. Мыналардың ешқайсысына тиіспейміз. Енді қараңыз, дневной бюджет қараңызшы, әдейі Facebooktың өзі $20 бастап қойғанда. Енді нишаға қарайды. Бір нишаларға $5 де реклама жіберген атады. Бір нишаға $20 өзі де аздық қылады. Күніне $100, $1000 лап салатын да проекттеріміз бар. Даже бір проекттерім бар, күніне $5 ғана салсаң да, оған 20-30 клиент жазып отыратын проекттер бар. Сол үшін нишаға қарайды дегенім, иә, сондай. Мысалы мен $10 жіберіп көрейін. $10 примерно маған Facebooktың өзі мына жерде көрсетіп тұрады аудиторияны менің қойған бюджетіме қарай. Маған айтып жатыр, 4,5-5,5 миллион адамдай показ бар дейді да, адам бар Instagram қолданатын. Сенің мына жерге көрсету керек еді қазір. Саған $10 жазуы мүмкін адамдар деп. Давайте мысалы 20 деп көрейінші, маған шыға ма екен. Facebooktың несі күннен күнге өзгеріп жатыр. Қараңыз, мына жерге шығармай қойыпты. Бұрын мына жерде жазатын, типа $20 қойсам, приблизительный в день, мысалы 5-10 адам жазуы мүмкін. $10 деп қойсам, приблизительный в день 3-5 адам жазуы мүмкін дейтін алып тастапты. бір аккаунттарда көрсетілуі мүмкін. Өйткені кейде әр Facebooktың несі әртүрлі болып кетеді кейде. Он деп қойдым. Неге запланировать 22-сі. Кейде болады, мысалы мен 23 күні мен жолға шығып кетуім мүмкін. Алдын ала рекламаны істеп, осылай запланировать етіп тастауға болады. Мысалы, маған бүгін емес, мен жолға шығып кетуім мүмкін. 23-і немесе 25-і, немесе понедельниктен бастап жүр. Осылай қалаған уақытыңызға қойып тастауға болады. Жалпы, иә. Сосын установить етуге болады. Мысалы, реклама маған 3-ақ күнге қажет дейік. Мысалы, мен 3-ақ күн мен солай 25-іне өшсін деп қойса, осылай да қойып тастауға болады. Демек, 3 күннің ішінде менен $30 алады деген сияқты. Енді мен қоймаймын. Мен өшіретін болсам, қолмен өшіре саламын. Сол апсайз аламыз. Көрдіңіз ғой, иә, нені? Галочканы. Планирование бюджет деген. Ол қажет емес ол. Мына нәрселерді баспаймыз. Енді местоположение. Алдыңғы сабақта айтқанымдай, бұл бөлімде біз геолокация таңдаймыз. Қараңыз, енді
сіз егер торт сататын болсаңыз, сіз однозначно өзіңіздің районыңызға, өзіңіздің қалаңызға ғана жібере аласыз, иә. Қазақстанның басқа бір бөлігіне жібере алмайсыз. Сіз киім сататын болсаңыз, бүкіл Қазақстанға жіберуіңіз мүмкін. Сол сияқты услуга көрсететін болсаңыз, егер сіз кабинетке қабылдайтын психолог болсаңыз, кабинетте қабылдайтын гинеколог болсаңыз, тоже тек қана өз районыңызға ғана реклама жібере аласыз. Немесе сіз тек қана бір орталық, немесе частная школа, немесе бір спорт секторына реклама жіберетін болсаңыз, сәйкесінше өзіңіздің қалаңызға ғана жібере аласыз. Бүкіл Қазақстанға жібермейсіз. Сол сияқты бұл жерде де ниша, аудиторияңыз, клиенттеріңіз қайда, сол жаққа жібересіз. Бүкіл Қазақстан дегеннің өзінде де кейде біздің клиенттеріміз тек Шымкент, Алматы, Астана ғана отыруы мүмкін, иә. Сол сияқты сөйтіп тек қаланы таңдап жіберуге болады. Мысалы қараңыз, менің аудиториям, мысалы, иә, тоже Шымкент, Алматы, алма ата десек шығады. Мінекей, Астана деген шығар екен. Кейде қараңыз, Астана әлі де Нұр Сұлтан деп тұр екен бұның базасында. Нұр Сұлтан. Мысалы, иә, Атырау, например. Өскемен дейік, мысалы. Мысалы да, енді сияқты осындай қалаларды алып мен Өскемен шықпайды. Усть деп көрейік. Усть Каменогорск. Мінекей шықты, иә. Мысалы, мен осылай қалаларды таңдап та жібере аламын. Мінекей. Әр Қазақстанның әртүрлі қаласын. Сонымен қатар, қараңыздар, енді өйстіп те жіберуге болады. Сонымен қатар, мысалы, мен тек қана Алматыға жіберемін делік, иә. Мысалы, мынаның бәрін былай өшіреміз. Сондай да кісілер болды, қалай өшіріледі деп сұраған. Мүмкін, иә, білмей қалуыңыз мүмкін. Мысалы, мен Алматы қаласы, мен айтамын, маған тек қана қаланың адамдары деймін. Сол кезде мен бүйтіп айтуым мүмкін. Мысалы, шынымен ғой, бір частный школа ашатын болсаңыз, сізге ана қаланың ар жағындағы емес, бір 10 километр айналаңыздағы адамдар ғана қажет болса, осылай радиусты белгілей алуға болады. Сонымен қатар, мінекей белгіленбей қалыпты. Көрдіңіз ба, 17 деп тұр. Сонымен қатар мен былай істесем де болады. Мысалы, мен айтамын, так, маған соның ішінде, мысалы, иә, мынаның ішінде деймін да, так, мега максима жақтағы адамдар керек десем, мен былай поставить метка қоя аламын. Қараңыздар, мына жерге метка, осы жақтың адамдарынан бастап көрінсінші. Тағы да метка қоя аламын. Мысалы, мен айтамын тағы да, давай маған мына жақ, вот, аналамын да, іргелі жақтың адамдарына да көрінсін десем, міне, бірнеше метка қоя аламын. Көрдіңіздер ғой, иә? Немесе бір орталықсыз да, сіздің орталығыңыздың айналасында бір 3-4 мектеп бар, солардың ата аналарына көрсеткіңіз келсе, осылай картадан тауып алып, немесе ана жерге жазсаңыз болады сол мектепті. Мысалы, мен қараңызшы, зердеш дейінші, мысалы, маған зердештің балалары керек болса, мен соны тауып алып ше, бүйтіп мына маған көрсет та, мен сол жерге, міне сол жерде көрсетіп қойсам да болады, меткамен де көрсетсем болады, осылай да. Көрдіңіздер ғой, иә? Сондай мектептер тауып алып, бүйтіп көрсетіп, маған осы аудитория ғана қажет десеңіздер, өйстіп меткаға да қоюға болады. Бұл әсіресе орталық секция, бір кафелері бар, сол бір локационный бизнестерге кетеді да. Енді ол менің услугама ол қатты бір қарамайды. Мен не істеймін? Маған мысалы тек қана Алматы. Қазақстанда емес, маған клиенттермен жеке кездесіп, осы Алматының адамдарымен жұмыс жасағым келеді десе, мен Алматыны үстін саламын. Все, кеттік. Енді до конца кеттік. Енді қараңыздар, дальше кеттік. Мына жерде тоже көрдіңіздер ғой, иә, рекомендуется вручную деп тұр. Барлық жерде вручную дегенді таңдаймыз. Не істейміз? Бұл жерде сұрап тұр, рекламаңды қайда көрсетейін дейік? Facebook, WhatsApp, біз мұның бәрін алып тастаймыз, тек қана Инстаграмды қалдырамыз. Иә? И астына түсеміз. Кейде бір нелерде тұруы мүмкін, мына жерде нені таңда дейді. Устройство, все устройства, либо яғни телефонмен отырған адамдарға көрсетейін ба, либо компьютермен де отырған адамдарға көрсетейін ба дейді. Міндетті түрде тек телефон дегенді қалдырасыз, ПК дегенді алып тастаймыз, хорошо? Ол бізге ноутбукпен отырған адамдарға қажеті жоқ. Далее деп көрсетеміз. Енді реклама. Мен қараңыз, бұл жерде мысалы тоже 1-2 деп қоясам болады, немесе тек қана таргет, мысалы менде бірнеше пакет болуы мүмкін, 150 мың деген сияқты, иә. Сол сияқты мен 2 реклама жіберуге болады. Қараңыз, көрдіңіз, менің Инстаграм бәрі көрініп тұр. Либо мен арнайы дайындалып қойған бір видеом болуы мүмкін да, мен Инстаграмға салмаған, мінекей, создать рекламу деп қалады. Мен мына астына түсемін да, настроить креатив деп, баннер болса настроить изображение дегенді таңдаймын былай. Мінекей, загрузить деймін. Міндетті түрде мен оны ноутбугыма бір жерге сақтап алуым керек, осылай бір папкаге. Сосын мысалы осыны таңдаймын, менде дайын тұрған не жоқ, клиентімдікін таңдай салайын. Мысалы да, осылай көрсетейін, мысалы осылай таңдап қоямын да, 2 баннер жасап қойдым делік. Мынау постқа арналған баннер. И сториске арналған баннер болса, мысалы, мынау кейде қараңыздар, мына жерде көрсетіп кетейінші. Мына постқа арналғанда стористе қиылып қалады. Сол үшін мен міндетті түрде клиенттерге істететін кезде постқа и сториске 2 баннер жасау керек. Бірдей мен, и мысалы қараңыз, мына жерде мен аламын да тағы да таңдаймын. Загрузить етіп, телефоныма жүктеп алған, мысалы. Мынау пост, мынау сторис, көрдіңіздер ғой, иә? Сол кезде реклама әдемі шығады да, көбінесе адамдар мән бермейді, осылай қиылып қалған реклама жібере береді да. Ол тоже бір болмайды. Мына қазір қараңыздар, мынау әдемі сториске кетті тоже. Дизайнерге жасатқан кезде постқа, баннер таргетке, міндетті түрде сториске, постқа деп жазасыздар. И мына жерге мысалы мен жазамын, қызметімізге не кіреді, анау мынау тексттерді жазамыз да, типа толық ақпарат алу үшін деп, ең соңына алу үшін деп, мысалы мен номерімді тастап кетуге болады деген сияқты, немесе сілтемеден өт деген сияқты, иә. Солай жазамыз да, астына түсеміз. И мында қараңыз, редактировать етеміз, жаңағы клиенттің уже сообщениесі да. Мысалы, мына жерде клиент рекламаға басқанда бұл жерде оған мынандай сообщение шығады. Оны менің сообщением сияқты қойды. Сәлеметсіз бе?
мысалы мен жазып қоямын да былай, қандай салаға таргет жібергіңіз келеді деймін. Сосын мына жақта клиентке жібере салатын дайын текстті дайындап қоямын мен. Сәлеметсіз бе, таргет услугаңыз мысалы бойынша, қызметіңіз немесе бойынша жазып тұрмын деп клиенттің текстін мен жазып қоя саламын, клиент типа реклама шыққанда жібере салады да осы нәрсені, көрдіңіздер ғой, иә. Осылай да жіберуге болады, мінекей мысалы. Қараңыздар, енді мына жерде біз опубликовать етеміз, иә. Так, кеттік. Так, міндетті түрде мұнда Алматы Азия деген таңдаңыздар, қазақстанский уақыт белдеуіне сәйкес келу керек. Доллар США және Қазақстан таңдауы керек. Далее мына жерде айта кететін нәрсе бар. Редактировать, мынау доллар тұра береді, мынаны редактировать етеміз. Егер де осы жерде я предоставляю юридическое лицо дегенді баспасаңыздар, сіздерден әрбір реклама үшін 12% немесе 20% налог алып отыратын болады. Сол үшін міндетті түрде мына галочканы қоюды ұмытпаңыздар, иә. Сохранить етеміз. Енді ары қарай мынау осы кредитный карта деген тұрады. Далее деп басамыз. Осылай карта данныйларыңызды жазып, сосын опубликовать етіп рекламаны жібереміз.